Ақтаудағы Қаракөл көліне жақын маңдағы қонақ үйден құбыр арқылы белгісіз қара сұйықтық төгіліп жатыр. Тұрғындар мен экологтары бұл аққулардың өліміне себеп болуы мүмкін деп қауіптенеді. Өйткені бұған дейін де қонақ үй тарапынан Қаракөлге ағынды су төгілген. Ол кезде экологиялық талаптардың бұзылғаны анықталып, 76 миллион теңге айыппұл салынған. Сондықтан экологтар осы жолы да қонақ үйге жоспардан тыс тексеру жүргізбекші. 7 қаңтарда олар құбырдан аққан қара сұйықтықтан сынамалар алған, бірақ оның зертханалық қорытынсы әлі шыққан жоқ. Айта кетейік, аймақта алдын ала болжам бойынша құс тұмауынан 700-ге жуық аққу қырылып қалды. Қанатылар ерекше қорғалатын аумақтағы Қаракөл көлінде қыстап жатқан болатын. Аққулардың жаппай қырылу себебін анықтау үшін облысқа Алматыдан орнитолог мамандар барды. Егер де сынама нәтижелері шамадан тыс арту фактісі анықталған жағдайда тексеріс жүргізуге себеп болып табылады. Заңмен қарастырылған кәсіпкерлік кодексімен ертеңгілері нәтиже шығатын болса, лаборатория сынамаларының прокуратура органдарына хабарланып отырып, және олардың ұсынысын ала отырып, біздің тарапымыздан тексеріс тағайындалады.